Чилидің Вальпараисо қаласының маңында болған орман өртінен қаза тапқандардың саны 11-ге жетті. Елдегі төтенше жағдайлар ұлттық орталығы тілсіз жаумен 3000-нан астам маманның және 9 тікұшақ пен 3 ұшақтың жұмылдырылғанын мәлімдеді. 5000-нан астам тұрғын эвакуацияланды, өрттен 500-ден астам тұрғын үй қирады. Шаһарды қара түтін басып, сумен қамтамасыз ету және электр желілері үзілген. Мейрамханалар мен дәмханалар да жабылды. 270 мың тұрғыны бар шаһарда төтенше жағдай жарияланды. Жақын арада өңірге ел президенті Мишель Бачелет келеді деп күтілуде.